Дәуіт пайғамбар қиссасы. Әшен деген кісінің 10 ұлы бар еді. Кішісі Дәуіт. Дәуіт бала күнінде қой бағатын. Бір күні ол әкесіне: «Көке, сақпанмен не нәрсені атсам да дәл тиеді» деді. Балам, Құдай саған ризықты сақпанмен беретін сияқты» деді әкесі. Бір күні Дәуіт тағы да: «Көке, тауда жүрсем бір жолбарыс кездесіп қалды. Желкесінен ұстап үстіне міндім. Еш қарсылық етпей орнында тұра берді» деді. «Құдай басыңа бақ, астыңа тақ беретін шығар» деді әкесі. Енді бірде: «Көке, тау ішінде жүріп зікір айтып едім, тау мен тас теңселіп, маған қосылып тахлил айтты» деді. «Балам, Құдай сірә саған пайғамбарлық береді-ау» деп әкесі болжады. Сол заманда елді Талут деген патша билейді екен. Талуттың қалай патша болғаны жөнінде мынадай қисса бар. Мұса дүниеден өткен соң, қауымы ар-ұяттан адасып, арамдықпен достасып, пейілі бұзылады. Ынтымағы бұзылып, ел іргесі сөгіле бастаған соң сыртқы дұшпанға тез алдырады. Ұрым жерінде Жалут деген дәу бар еді. Оны да баяғы құждың ұрпағы деп атайтын. Ол басқа туыстарындай емес, адамның етін жеп қорек ететін. Әр жұмада Мұсаның қауымына шабуыл жасап, адамдарын олжалайтын. Талай батыры Жалутпен соқсам деп қаза тапты. Өрістегі малынан да айырылды. Ел не істерін білмей шарасыз күйге түсті. Сол елде Зира деген әйел бар еді. Ол бөпесін бесікке салып тербеткенде Құдайға мінәжат ететін. «Уа жаратқан ием, мына Жалут деген жалмауыз 440 перзентіміздің басын жұтты. Бізге пайғамбар жібер» деп тілек тілейтін. Сәбиінің аты Әжуаил деп қойылған еді. Бала өскен соң Тауратты оқып, ілім-білімге жүйрік болды. Балиғат жасқа жеткенде Тәңірісі оны пайғамбар етіп таңдайды. Расул келген соң елдің бірлігі күшейіп, жауға алынбас қамалға айналады. Жалут пайғамбардың иісін сезіп, ол жерге жоламайды. Әжуаил сол елге ұзақ жыл патша болады. Арада жыл өтіп, пайғамбар қартайып, дүниеден өтер сәтінде ел жұрты жиналып қатты қайғырады. «Уа Алланың Расулы, ендігі күніміз не болмақ? Жалут жалмауыз қайта келсе не істейміз? Орныңа патша етіп кімді сайлаймыз?» деді. Әжуаил оларға ұзын қамшы береді де: «Бойы осы қамшыға тең адамды патша етіп таңдаңдар» деп өсиет етті. Пайғамбар Бақиға аттанған соң, халқы мирас қамшыны алып, соған шақ келетін адамды іздей бастады. Елдің ішінде Талут деген айлакер адам бар еді. Ол аяғына биік табаны бар кебіс жасап киді де қамшыны бойына өлшеді. Іздеген адам табылды. Жұрт қуанып оны патша сайлады. Бірақ бұл қуаныш ұзаққа созылмады. Талут әділетсіз патша болып шықты. Байды тонап, елді қанап билік құрды. Жұрт ашу ызаға булығып, патшаны тақтан тайдырмақ болады. Сонда Талут айлаға көшіп, Жалут жалмауызға қарсы соғысқа шығатынын айтады. Ел патшаға деген ашуын тез ұмытады. Себебі олар үшін Жалут дәуден артық жау жоқ еді. Бәрі бірігіп дәуге қарсы күш жинайды. Қалың әскер сақадай сай болған соң, Талут қол бастап, ұрым жерін бетке алады. Олар жолда Әшеннің жалауының жанынан өтеді. Әшеннің ұлдары да шетінен батыр еді. Олар да сапқа қосылу үшін сауыт сайманын жинайды. Дәуіт те бірге соғысқа барып, өзін майданда сынап көргісі келді. Әкесі: «Әй балам, әлі буының бекіп, бұғанағың қатқан жоқ. Жаудың атының тұяғының астында тапталып қаларсың. Үйде қал» деп рұқсат бермеді. Жалутпен шайқас. Ағалары мен әкесі жауға аттанады. Дәуіт анасымен үйде қалады. Арада апта өтеді. Майданнан хабар жоқ. Бір күні анасы ұлына: «Уа көзімнің нұры, кенжетайым, сенің бойыңда Құдай берген бір күштің барын білем. Жалутты сен жеңбесең, өзгесінің шамасы келмей жатыр. Бір-бірін ала алмай, әлі ырғасын жатқан көрінеді» деді. Дәуіт: «Анашым, жолдорбамды әзірлеңіз, майданға барайын, дұшпанға ойран салайын. Тәңірім жар болса, Жалуттың да басын алайын» деді. Сөйтіп, ертемен жолға шықты. Жолда оған көлемі өріктей 3 тас кез болды. Тастарға тіл бітіп: «Әй Дәуіт, бізді дорбаңа салып ал,
бір заманда бабаң Мұса мен Харун перғауынның әскеріне тас атқан. Біз содан қалған бөлшекпіз деді. Дәуіт оларды дорбасына салып алды. Бұл кезде қалың әскер Жалұтты жеңе алмай жатыр еді. Дәу алып ағаштарды тамырымен жұлып сарбаздарға лақтырды. Тауларды оңай көтеріп әскердің үстіне тастайды. Көлдің суын ұртына толтырып, түкіргенде жаңбырдай жауатын. Тіпті көктегі бұлттарды оңай тізгіндеп, қалың жасаққа тастағанда жұрт адасып бір-бірімен соғысып қалатын. Талұттың амалы қалмады. Дәуді қайтып жеңерін білмей қиналды. Осы кезде қатарға Дәуіт келіп қосылды. Талұттың қолында Әжуайыл пайғамбардан қалған сауыт болды. Осы сауытты пайғамбарға Жебірейіл періште пейіштен әкеліп берген деседі. Бұл сауыт кімге дәл келсе, сол батыр Жалұтты жеңеді деген болжам да бар еді. Талұт сауытты бүкіл әскеріне кигізіп көрді, бірақ ешбіріне сай келмеді. Арық адамға кигізсе сауыт іші кеңіп, көлемі шақ келмеді. Толық адамға кигізсе тар болып қалды. Әкесі ұлын көріп патшаға ертіп әкелді. Талұт сауытты кигізіп еді, Дәуітке дәл келді. Құдды бір сол үшін арнайы соққандай екен. Патша қуанып кетіп, ертеңгі жекпе-жекте Жалұтты өлтіріп жеңіске жеткізсең, қызымды беремін деді. Ертеңіне Талұттың әскері шеп құрып тізіліп тұрды. Кенет Жалұттың зор дауыспен жаңғырып сөйлеген үн естілді. «Ей, бүгін тағы кімді құрбандыққа бересіңдер?» деді кекетіп. Ортаға Дәуіт шығып, «Ей, Жалұт, пұт болдым деп мақтанба, пұттан ауыр батпан бар, биікпен деп мақтанба, асқар таулар бар» деді. Жалұт Дәуіттің түрін көріп, «Ей, балақай, обалыңа қалмайын, асығыңды ойнап жүре бер» деді мазақ етіп. Дәуіт үндемеді. Сақпанына тас салып ортаға қарай ұмтылды. Жалұт қолына үлкен томар алып, «Ей бала, қолыңда қару жоқ, менімен қалай соғысасың?» деді. «Мына таспен» деді Дәуіт, жаңғақтың көлеміндей тасты көрсетіп. Дәу, «Таспен ит тұрады» деді. «Сенің иттен айырмаң жоқ» деді бала. Бұл сөзге Жалұт ызаланып, томарды баланың үстіне тастап жібермекші болды. Дәуіт дорбасына қолын салды. Бір қызығы, әлгі жолдан алған 3 тас бір-біріне жабысып қалды. Дәуіт оларды ажырата алмады. Сақпанға 3-еуін де салып атып жіберді. Тас ұшып бара жатып, қайтадан 3-ке бөлінді де біреуі Жалұттың көкірегіне, бірі кіндігіне, бірі маңдайына тиді. Дәу тіл тартпай кетті. Бүкіл әскер қуанып, Дәуітті ортаға алды да батырын мақтай бастады. Бұл мақтау Талұтқа ұнамады. Қызғанышы оянды. Бірақ айтылған сөз атылған оқпен тең. Қайта айналып адырнаға салынбас. Талұт Дәуітке қызын беріп патшалығына серік етті. Еліне келген соң патша көкейіне алған ниетін орындауға бел буды. Ол түнде ұйықтап жатқан жерінде Дәуітті өлтірмек болды. Бірақ патшаның қызы ақылды еді. Ол ерін басқа жерге жатқызды да оның төсегіне бір тұлыпты орап қойды. Тұлыптың ішін қанға толтырды. Патша қараңғыда бөлмеге кіріп, Дәуіттің төсегін қанжармен кескіледі. Тұлыптан аққан қанды көріп, күйеу баласын өлтірдім деп ойлады. Ертесіне оның тірі екенін естігенде қатты қорықты. Енді кек қайтарады деп ойлады. Күзетін күшейтті. Бірақ Дәуіт түк болмағандай жүре берді. Тіпті түсін суытып қабағын түймеді. Керісінше жұмсақ сөйледі, иіліп қызмет қылды. Дәуіттің ақ жүрек мінезі патшаның көңіліндегі пасық ниетті жойып жіберді. Ол өз ісіне ұялып тәубе етті. Ақыры тағынан түсті де тәжін Дәуітке кигізіп, өзі құлуетке кетті. Қиссаның жалғасы келесі шығарылымда.